Америкада мемлекеттік қызметкерлер жұмыста құрылғыларында TikTok-ты қолдан алмайды. 20-дан аса штатта тиісті талап қойылды. Өйткені директерге Қытай билігі қол жеткізе алады деген күдік бар. Осыған байланысты кейбір штаттар TikTok-тан бөлек қытайлық WeChat әлеуметтік желісімен Alipay төлем жүйесін қолдануға да тыйым салды. Жақында АқШ Конгресінің өкілдер палатасына да TikTok-қа қатысты тиісті талап қойылған еді. Өйткені орталық барлау басқармасы қытайлық сервис ұлттық қауіпсіздікке қатер төндіру мүмкін дейді.